Қапал аңызы. Ерте-ерте-ертеде болған бір оқиға екен. Қопа деген қыстауы бар, Бүйен өзенінің бойында көктеуі болған, Жоңғар Алатауының егін жайлау өткен Қапал деген бай болыпты. Оның байлығы қисапсыз, төрт түлігі жер бетіне сыймаған екен. Қапал деген сол байдың баян есімді сұлу әрі жалғыз қызы болыпты. Баян деген ай десе аузы, күн десе көзі сұлу болған екен. Баянның жүзін, әлпетін сипаттауға адамның тіл байлығы жетпеген десет. Баян сұлу сонау бала кезінен атқа мінуді, садақ атуды еркін меңгерген, керек десе ер азаматтардан да артық игерген, талапты әрі ақылды екен. Баян қызы өсіп, гүлдей құлпырыпты деген сөз ауыздан ауызға көшкен екен. Күндердің күнінде баянның сұлулығы мен ақылдылығын естіген жұрт қапал мен құда болайық деп тамшы бұлаққа келіп кетіп жүрген екен. Баянды сүймек болған, бір рет жүзін көрмек болған жұрттың санын болжауда мүмкін емес-ті. Ал баянның өзі болса, сайын бөлек деген кескіні келбетті, батыр тұлғалы жігітті сүйсе керек. Сайын бөлек деген қапалдың жылқысын бағып күтіп жүрген кедей екен. Қожайынның қызына оның да көңілі болыпты. Екеуі асау тайды үйретіп жүріп, бір-біріне ынтызарлық көңілдерін білдірген екен. Сайын бөлек баянға сезімін білдірген сәтте табиғат ана қолпырып, ауа райы күрт өзгерген екен. Екі жастың бір-біріне деген ынтызар сезімін сезген сезімтал жұрттың әңгімесі желдей есіп, ауыл-ауылға тарапты. О заманда бұ заман байдың қызына кедейдің көңілі құлады деген атақ жақсы мет. Әр түрлі алып қашпа әңгімелерді естіген байекең намыстанып, ашуға беріліпті деседі. Содан не керек, бір-біріне деген сезімі де, сенімі де зор қос жүрек баянның қора шатқалының керіскейіндегі нағашыларының ауылына қашуды жоспарлайды. Межелі күн туғанда екі жүрек бүйендіріліп, бес салаға, бес саладан тесік тасқа, тесік тастан демікпеге, демікпеден шажаға, шажадан қораға, қорадан алтын шаңырақ шыңына қашуға ниет етіп жолға шығады. Алтын шаңырақ шыңы деген қысы жазы басынан қар кетпеген мәңгілік мұз құрсауындағы суық өлкет. Сол суық өлкені екеуі махаббаттарымен жылтпақшы болған екен. Амал не? Өткінші өмір. Кем дүние екеуінің сезіміне, сүйіспеншілігіне қарсылық танытқан екен. Күдікті екеуді аңдыған байдың қаралушылары сол түнақ іздеріне түсіп, тесік тастың түбінде қоршап қалыпты. Қуғыншы жігіттермен жекпе-жекке түсіп, ит шығысқан қайран сайын бөлікті есеріне көп жігіттің бірі келіп, шүйкесінен дойылмен ұрып, өлтірген екен. Сайын өмірден өткенде Бүйен өзені туғылап, арнасынан асып, сел жүрген екен. Ал баян болса жарықтық бейбақ сүйгенімен бақылдасып алайын деп қаралушылардан рұқсат алыпты да биік таудың шар басына шығып, менің жаным сенімен бірге сайын жан деп жарға құлап кеткен екен. Иә, солай болған екен деседі ескі аңыз. Баянның өлімін естігенде қапал бай қарғыс атсын деп өзін өзі қарғапты. Бүгінде баян өлген биік тау, баян жүрек, сайын өлім құшқан асу, сайын бөлек деп аталады. Ал қапал байдың есімі өзінің қопалысының атауына айналып ақ кетіпті. Содан бері тамшы бұлақ деген сол екі жүректің жасы екен. Ыстық әрі мөлдір тамшылар.